Отбасымен бірге ислам мемлекетін аңсап кеткен оралдық әйел Сирияға барғана енді өкініп бармағын жайнап отыр. Содырлардың ортасынан аман есен тірі қайтқан келіншек алғашында әлеуметтік желі арқылы пәкістандық азаматпен танысқанын сөйтіп жақсы өмір туралы сөзге сеніп бала шағасымен Сирияға кетіп қалғанын айтып берді. Үш жыл дегенде елге әрең жеткен әйел Сирияда көргенімді Құдай ешкімнің басына бермесін деп отыр. Сириядағы әдемі өмірді көрсететін видеоларға алдан қалдым деген келіншек ол жақтың өмірін көргенін айталмай отыр. Видеода жарияланған керемет өмір ақша және жасалып жатқан жағдайдың бәрі өтірік дейді. Ал сол жаққа барған адам кері қайталмайтынын айтады. Олардың көрсеткен видеоларында бәрі жақсы күшті, бомбежка жоқ деген, больница бар, жақсы врачтар бар, балдар оқитын жер бар, парктар бар. Қанды өмір сүруге бәрі бар деді. Барғанда бәрі олай емес. Оларда слишком жестоко, жаңа зверский істейді. Өзге қыз келіншектермен бірге күрттерден көмек сұрап, екі ай дегенде Грозныйға келіп, сол жерден туған еліне қайтқан келіншек Сирияда ер адамдар соғыстың құрбаны болып жатыр дейді. Вообще мұсылмандарды адамға есептемейді. Оларды келеді, сразу соғысқа жібереді. Пушечный мясо. Бұл күні жаңа келген кісі жаңа ер адам жоқ уже. Хабар келді, өліп қалды дейді, а ничего страшного дейді. Сейчас бас тағы да келеді ғой, барлығы болды, тағы келгісі дейді болды. Осылай деп бар шындықты жайып салған келіншек Сирияда өзімде күйімде әскери істерге қатыспадық деп отыр. Алайда күйеуі сол елден шыға алмай қалып қойған. Айтуынша ол жақта ер адамдар үшін қайтар жол жоқ. Ал Сириядан елге оралған келіншек қылмыстық жауапкершілікке тартылмапты. Керісінше ол қазір Оралдағы мешіттерде Сирияға барудың қажеті жоқтығын айтып жүрген көрінеді. Келіншектің не үшін заң алдында жауап бермейтінін облыстың дін басқармасы былай деп түсіндіреді. Біздің кейіпкеріміз былайша айтқанда оқиғалардың құрбаны болып табылады. Яғни ол қолына қару алып соғысуды мақсат тұтқан жоқ. Ол өзінің жеке өмірін қалыптастырғысы келді. Сол жерлерде өздерінің балаларын дүниеге әкелді. Кейін тағы бір айта кететін нәрсе, бұл әйел адам өзі жаңағы соғыс ошақтарынан жаңа өз бетімен қайтып келуі. Қазір ата-анасының қолына қайта оралған келіншектің төрт баласы не бала бақшаға, не мектепке бара алмай отыр. Өйткені біреуінің де құжаты жоқ. Жанар Қожанова, Бағдат Баймурзин, Информбюро, Батыс Қазақстан облысы.